Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Еліміздің ұлы тұлғасы Абай Құнанбайұлының 175 жыл толуына орай ұйымдастырылған эстафетаны Дінмұхамед Қонаев атындағы орта мектебінің 8-11 сынып оқушылары қуана қабыл алды. Абай жолы Мұхтар Әуезовтің әлемге әйгілі тарихи романдар топтамасы, қазақтың тұңғыш эпопеясы. Бірінші кітабы 1942 жылы, екіншісі 1947, үшіншісі 1952, төртінші томы 1956 жылы жарыққа шықты. Эпопеяны Абай атынған алғашқы екі кітабына КСРО мемлекеттік сыйлығы. Абай жолының тұтас 4 томына мемлекеттік сыйлық берілді. Адам бойындағы ең басты қасиет – ыстық ықылас, нұрлы жүрек, ойлы ақыл. Сақалын сатқан кәріген, жұмысын сатқан бала ақыл. Еңбек, қуаныш, жалқаулық, арылмас азап. Дүниеде жалғыз қалған адамның өлгені. Жастықтан көкірек сор уайым жоқ. Еңбексіз малда меткен қайыршылдық. Артында адам қойған соң қалай надан болайын? Сағаттың шырылдағаны емесіне қанша өмір өтпей болды. Өткен өмір қу соқпақ қыдырады талайды. Ассалаумағалейкум, Қареке. Уағалейкумассалам. Кел төрлет. Ай жастар-ай, сендерді аяймын. Ит мініп, ере қамшылаған заманға тап болдыңдар. Заман деп мына менің дәуірімді айтсаңдар. Шіркін, батырлыққа, сердікте, байлық пен тоқтықта менің заманымда болды. Қареке, әркім өз заманның құлы. Сіздің заманыңызда көршілердің арасында бір қол кісі болып, жиналып алып түн қатып жүрмесе, жалғыз жарым кісі қатыны салмаушы еді. Ұрлық, барымта, бұзықтық көп болғандықтан, әне алып кетті, міне алып кетті деп, кемпір шал, қатын қалаш жас бала өз асын тыныштықпен шалмаушы еді. Сондай заманда жақсы болып па? Ол заманда қазақтың қолы өз аузына жетіп тұрған еді. Бір жолы орса қарап қалған жоқ болатын. Не айтсаң да, менің заманым пайғамбарға жақын еді ау. Алтаудың басы күнге жақын, бірақ басында мәңгілік қаржыдар. Сайында неше түрлі өсімдік, неше алуан түр жеміс жидектер өседі. Рақым жақсылыққа алыс жер, ал алыстамақ жоқ қой. Қалай болса да жетеді. Сіз пайғамбардың әкесі Әзірет Әліден жақын емессіз. Ол мұсылман болмаған.